Бешенбаевтың анасы олымның құқығы шектеліп жатыр дейді. Сот отырысында Альмира Нұрлыбекова алғаш рет сөз сөйледі. Бүгін сот отырысында Бешенбаевтың анасы Альмира Нұрлыбекова алғаш рет сөз сөйлеп, ол судьядан ресейлік мамандар ұсынған сараптама қорытындысын айғақ ретінде қабылдауды сұрады. Менің ойымша, егер біз ұсынған мәскеулік маманның қорытындысын қабылдамасаңыз, мен олымның өзін қорғау үшін берілген конституциялық құқығы шектеліп жатыр деп есептеймін. Сондықтан, соттан, прокурорлардан, жәбірленушіден мені ана ретінде түсінуін сұраймын деді Бішімбаевтың анасы. Айта кетсек, Бішімбаев ісіне қатысты сот отырысында айыпталушының адвокаттары қазақстандық және ресейлік мамандар жасаған сараптаманы дәлел ретінде іске қосуды сұраған болатын. Бірақ прокурор Айжан Аймағанова Бішімбаевтың адвокаттарының өтінішін қанағаттандырмауды сұрады. Және де Бішімбаевтың адвокаты жалған құжат жасады деген күдік келінді. Қуандық Бішімбаевтың ісіне қатысты кезекті сот отырысында күтпеген жайт орын алды. Оған себеп тараптардың ресейлік сараптаманы алып тастау және жалған құжат жасау мүмкін деген мәселе қаралуы. Трансляция үзілген тұста салтанаттың ағасы Айтбек Амангелді әлеуметтік желіде прокурордың ресейлік сараптаманы алып тастау туралы шағымын қаралып жатқанын мәлімдеді. Оның сөзінше, күні кеше қорғаушы тарап ұсынған қылмыстық процессуалдық кодекс нормаларын бұзуға қатысты рецензияны алып тастау және қорғаушы Рамазанованың жалған құжат жасауына байланысты өтініші қаралып жатыр.